От пен суға түсуге дайынбыз деп әзілдеген ару Айжан Анарбай жедел қимылдайтын арнайы жасақ сарбазы. Нәзік жанды болғанына қарамастан, ерлерімен иықтіресе қауіпті қылмыскерлерді ұстауға атсалысып жүр. Білекті де жүрек тару арнайы жасаққа енген сәтте бала күнгі арманы орындалғанын айтады. Бұл мен бала кезден арман болатын, осындай формада қызмет атқару. Сол үшін де спортқа келген болатынмын. 7 жасымнан бастап спортпен айналысамын. Басында алғашқыда жұмысқа кірген кезде қиындау болатын. Я бізге сенбеушілік болды. Қазір үйреніп кеттік. Білекті ару деп айтуымыз бекер емес, себебі Айжан джиу-джитсудан Ресейде өткен байрақты бәсекенің чемпионы. Ол сайыс барысында ерекше ептілік танытып, әлем елдерінен келген спортшылар арасында алтыннан алқа тағында. Батылдығымен көзге түскен Айжан, жұмыста қандай жағдай болса да өзімді еркін ұстауға тырысамын дейді. Спорт саласынан келгендіктен қазір ешқандай да қиындық тудырмайды бізге. Біз көбінесе әйел азаматшаларға барамыз. Кейде қыздар жетіспей қалған жағдайда, ұлдар жетіспей қалған жағдайда ер кісілерге де жанұяға барып тұрамыз. Алғашқыда енді ер кісілер бастайды, сосын біз барамыз. Қаламыздың тәртіп сақшылары құрамында 100-ге тарта әйел бар. Олар үшін 8-ші наурыз жұмысынан жеңілдік ала алатын ерекше мереке. Алайда антына адал арулар қашанда ел тыныштығын сақтауға сақадай сай. Әсел Мәлік, Мирас Ашайнов, Абзал Тұрабек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.